Бір бала дейді, жылап тұрған екен. Бір қазақ кісі өтіп баратқанда айтыпты: "Ей, мына бала неғып жылап жатыр?" десе, "Бұл бала жетім, ешкімі жоқ" депті. Сонда сол баланы жаңа қазақ кісі алып кеткен екен. Сонда бұл баланы үйіне апарады ғой. Үйінде енді бір күні түнде тұрса, анау екі баланың үстіне бір чапан ба бірдеңені жапқан ғой, бір алашаның бірдеңені жапқан екен. Енді бала ғой, жатқанда бір айланғанда анау біреудің үсті ашылып кеткен екен. Сонда анау түріктің баласының үсті ашылып кеткен екен. Анау шал келіп өзінің баласының үстінен алып ана баланың үстін жауыпты. Сонда әйелі көрген екен. "Әй, сен не қылып жатсың?" деген ғой. "Сен не қылып жатсың?" деп айтады. Әйелі сөйтіп айтыпты: "Ей, Құдай берген біздің 6 баламыз бар. Біреу өлсе 5 қалады. Тағы біреу өлсе 4 қалады. Ай, мынаның ешкімі жоқ қой, мынаның тұқымы құриды ғой" деп айтады. Біз оны қалай естен шығарамыз? Бұл қазақ халқының соншалықты кеңдігіні, соншалықты кереметтігіні, қалай қазақ халқының нанын таптап кетесің?